Саламатсыздарбы, урматтуу окурмандар. Сиздер менен бирге математика пәнинин окутуучусу Асип Амангелди Гумарович. Бүгүнкү сабакта оператор, функционал жана функция угумдарына токтолатын болабыз. Бул үч угумдун, үч терминдин окшоштугу жана айырмашылыгы неде? Осу суроолорго жооп берүүгө тырышып көрөбүз. Алдымен функциянын аныктамасын эске түшүрүп көрөйүк. X жана Y жыйындары нақты сандар жыйынының ішкі жыйындары болсын. Яғни X пен Y сандық жыйындар. X жыйынының әрбір элементіне Y жыйынының бір ғана элементін сәйкес қоятын ережені, сәйкестікті, тәуелділікті, заңдылықты функция деп атайды. Яғни X жыйынының әрбір элементінен бір ғана бағдарша шығу керек. Ол осы X жиынының әрбір элементіне Y жиынының бір ғана элементін сәйкес қояды. Сонда бұл жерде екі шарт орындалу керек болып тұр. Бірінші, X-тің әрбір элементінен бір бағдарша шығу керек. Яғни X жиынында бос элемент қалмауы керек. Екінші шарт, бұл бағдарша X жиынының элементіне Y жиынының элементін сәйкес қою керек. Мына суретте жоғарыдағы екі жағдайда бізде функция болады, төмендегі екі жағдайда функция болмайды. Себебі төмендегі екі жағдайдың біріншісінде X жиынының бір элементі бос қалып қойып тұр, яғни бұған Y жиынының элементі сәйкес қойылмай тұр. Яғни бұл функция анықтамасына қайшы келеді. Ал екінші жағдайда мына элементке X жиынының бір элементіне Y жиынының екі элементі сәйкес келіп тұр. Ал анықтама бойынша X жиынының әрбір элементіне Y жиынының бір ғана элементі сәйкес келу керек. Бұл да функция анықтамасына қайшы, сондықтан бұл жағдайдағы бейнелеу функция болмайды. Енді оператор, функционал, функция ұғымдарының ұқсастықтары мен айырмашылықтарын қарастырайық. Бірінші, оператордың анықтамасын берейік. X және Y кез келген екі жиын болсын. Яғни табиғаты әртүрлі. Мысалы, X тракторлар жиыны, Y прицептер жиыны. X функциялар жиыны, Y осы функциялардың квадраттарының жиыны. Тағы сол сияқты. Әрбір X элементіне, яғни X жиынының әрбір элементіне, Y жиынының бір ғана элементін сәйкес қоятын ереже оператор деп аталады. Сонымен X жиынының әр элементіне Y жиынының бір ғана элементін сәйкес қоятын ереже оператор деп аталады. Екінші, функционалдың анықтамасы. Бұнда X кез келген жиын, ал Y сандық жиын. Оператордан функционалдың айырмашылығы Y жиыны мұнда сандық жиын. X жиынының әрбір элементіне Y жиынының бір ғана элементін, яғни санды сәйкес қоятын ережені функционал деп атайды. Үшінші, функция жағдайы, яғни функция анықтамасы. X және Y екеуі де сандық жиындар. X жиынының әрбір элементіне Y жиынының бір ғана элементін сәйкес қоятын ережені функция деп атайды. Үшеуінің анықтамасы өте ұқсас. Айырмашылық X және Y жиындарының табиғатында. Операторда X-те, Y-те, екеуінде табиғаты кез келген жиындар. Функционалда X-тің табиғаты кез келген жиын, ал Y сандық жиын. Ал функцияда X-те, Y-те сандық жиындар. Қандай мысалдар келтіруге болады? Мысалы, операторға. Әрбір тракторға 10-ның прицебін сәйкес қоямыз. Прицеп. Бұл оператор болады. Себебі X жиыны тракторлар жиыны, ал Y жиыны прицептер жиыны. Тағы қандай мысал қоюға болады? X жиыны мысалға фи деген функциялар жиыны болсын, ал Y
Осы функциялардың мысалы үшін кубтардың жиыны. Бұл да оператор болады. Себебі табиғаттары жалпы сандық жиындар емес. Екінші мына функционалды анықтамасында біз x-тің табиғаты кезілген дедік, ал y-лік сандық жиын. Бұған қалай мысал келтіруге болады? Мысалы, әрбір тракторға оның заводтан шыққан сериялық нөмірін сәйкес қоюға болады. Нөмір деген сан, сондықтан бұл функционал болады. Қараңыздар, X жиынының табиғаты мына тракторлар жиыны, яғни сандық жиын емес, ал Y жиыны сандық жиын. Бұл функционалдың мысалы. Немесе әрбір функцияға оның ең үлкен мәні сәйкес қояйық. Әрине біз бұл жерде үзіліссіз функциялар деп алуға болады. Сонда біз әрбір функцияға оның максимум сәйкес қоятын болсақ, үзіліссіз функцияның максимумы сан болады. Яғни біз табиғаты мына функция болатын әрбір жиынның элементіне сандық жиынның элементін сәйкес қойып тұрмыз. Функцияның максимумы ол сан. Бұл да функционал болады. Ал функцияға ол түсінікті. Мысалға, натурал сандар жиынының әрбір элементіне оның квадратын сәйкес қоямыз. Бұл функция. Сонымен оператор функционал және функцияның анықтамалары өте ұқсас. Бұл жерде айырмашылықтар тек қана x және y жиындарының табиғатына байланысты. Егер x пен y-тің екеуінде табиғаты келген болса, онда ол оператор болады. Егер x-тің табиғаты келген болып, y сандық жиын болса, функционал деп аталады. Ал егер x пен y екеуінде сандық жиын болса, онда функция деп аталады. Сонымен бүгінгі сабақта оператор, функционал, функция ұғымдарының анықтамаларын бердік. Осы үш ұғымның ұқсастықтарын және айырмашылықтарын атап, әрқайсысына бір-екі мысалдан мысал келтірдік. Сіздерге барлығы да түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер сұрақ болса, комментарияға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.